түзету кабинеті кіреберісінен ақ талап қалса, есік терезелері кең, пандустары бар. Арбадағы мүгедектердің қозғалысына кедергі келтіретін табалдырықтар жоқ. Емдік дене шынықтыру, массаж, музыкалық ырғақ бөлмелері бөлек. Дефектолог, логопед, сурдопедагог, тифлопедагог кабинеттері керегінше жабдықталған. Балаларға педагогикалық және психологиялық көмек тегін көрсетіледі. Біздер ықшандап келе 150 баланың көлемінде болатын деп есептеп шамалап отырық. Себебі деген бұнда жаңа қысқа топтар бар. Онда 6 баладан 10 балаға дейін қабылданады. Егер бір жақсы өзгерістер болатын болса, қалалық ПМПК арқылы ол балаларды біздер есептен алып, немесе жеңіл түрдегі инклюзивті кластарға, жаңа базалық мектеп деп айтамыз ғой, жалпы білім беретін мектепке аудара аламыз. Бұл біздің облыста ашылған 11-ші арнайы кабинет. Дамуында ауытқушылығы бар балалар бұл жерде күніне 3-4 сағат жеке оңалту бағдарламасынан өтеді. Біз негізі ранний развитие деп айтады ғой, баланың ерте жаста даму бұзылыстарын алдын алу ретінде уақытылы түзету болып табылады мақсатымыз. Сондықтан да енді қандай бала қандай жаста келетін біз білмейміз. Жалпы біздің есебіміз бойынша 3 жастан 7 жасқа дейінгі мөлшерде отырмыз. 18 жасқа дейін деп бұл кабинетті бекітіліп отыр. Келем деген балаға есік ашық, біз оны жаңағыдай осындай жасқа дейін тек қабылдаймыз деп біз бекітіп қоя алмаймыз. Қандай жаста балдар келеді, сол балдармен жұмыс жасайды. Туғаннан мүгедек Марат Сейтімов қалада түзету кабинетінің ашылғанына өте риза. 17 жастағы бозбала сырқатына байланысты дергезінде оқи алмаған. Қазір үйден білім алып жүр. Марат та оның анасы Айгүл де бұл кабинет көп баланың болашағына жол ашады дейді. Ребенок учился разговаривать, умел общаться с людьми, которым... Мүгедек балалар алдымен балабақшаға барып үйренсе, кейін мектепке де оңай бейімделер еді. Солай болса екен деймін. Мүмкіндігі шектеулі бала сөйлеп, аяғына тұрып жүріп үйренсе, көпшілік ортада өзін еркін сезінер еді. Бұндай школ біздің балдарға керек. Осында бір-бірімен танысады. Бірінші рет школға барады. Выпускной балдары болады, выпускной нелері болады. В дальнейшем өздеріне взрослый жизнь осында керек. Өздері үйде отырып қалмасын, ата-аналар айтатыным, балдарды іздеп осында алып келсін, үйде отырғызбай, үйде отырға олар үйреніп қалғанымен мамаларын іздейді басынан, амында уже өздерімен өздері самостоятельно болып кетеді. Қазір балалар арасында мүгедектік көбейіп барады, туа бітті ақаулары бар, сал ауруына шалдыққан, жүйке жүйесі бұзылған балғындар өте көп. Облысымыздың өзінде даму мүмкіндігі тежелген 5190 бала тұрып жатыр. Оларды бүгін қолдау бойынша облысымызда бір ірі оңалту орталығы, 2 ПМПК, үлкен осындай нысандар, 69 білім беру нысандары жанында, мектептер жанында, яғни осындай логопедиялық орталықтар жұмыс жасап жатыр, және 6 арнайы осындай білім беру орталары бар. Оның барлығы осы балаларға бүгінгі 2 бағытта қызмет көрсетіп. Облыс әкімі бүгін түзету кабинетінің директорына 5 миллион теңгенің сертификатын табыстады. Ал мектепке мүгедек балаларды тасайтын арнайы көлік сыйға тартылды. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жыбай, Тәулік.